Кеш яхшы болсын сыйлы телекараушылар. Үйіңізге яхшылық, баалы қардашылар. Ер ноғайдың көңілі деп айтылған әлі бұрыннан алып. Біз ноғайлар мың еллық өмірлі тарихы болған бұрынғы халықпыз. Сөйткен заманда әлі орта өмірлерден алып ноғай халқы көшпелі яшауды сүрген. Көшпелі яшауман біргесіне ноғайдың яшауы сазбан, ерман тар байланысылы болған. Міне бұл өңірде де сол халқымыздың ата-бабаларымыздан алып келген ер өнершілігінің байлығын бізім яс адамдарымыз халқымыздың егіт елшілері алдыға алып барадылар. Міне солардың бірісі алыс елді геуіп алып келген қоңысы Ставрополь крайының Минераловод районынан Қанғылы ауылынан бізім сыйлы өнершілеріміздің бірісі Казбек Бадраков. Салам алейкум, Казбек. Қош келдіңіз. Айтсаңыз екен, міне ең алдымен ер өнершілігімі қай заман кәрлеп басадыңыз? Незат себеп етті сузатқа? Қай жерде тұрғанымды білесің, Алақауында. Орамызда авам өзім қоғышы. Тақшы ұзатпан мен бала заманнан бердім. Орамызда бекінеді. Қайтып айтам, халқы шалды иіліп, бүйрек ететін әдет білесің, бүйрек етіп, сол бүйрекке бір бүйрек қосылады, насыплі бүйрек деп. Сол насыплі бүйрек түскен адам өзінің қаралысында кішкей той етеді. Сол затарды көргенмен өзім. И нем бар еді? Ақам бебесі бар еді язық. Ерген тілі болсын. Семиструнды гитарада ойнайтын еді. Оның аккордлары кішкей, ұш бармақпын. И бала заманда мен сол үйреткен. Семистрункада ойнап. Ол язық кетті. Бұрын немен. Сонан соң, ұшы үйреткенде әдемі оғыды. Сол сөйлесем қалған мен деді. Онан көшіп кеттік Якутскқа, аваман ақанман. Онан қайтып келдім, Найманов Юрик деп сол жерде қоңысымыз бар. Ол уже шеститронныйда ойнайтын еді. Менің гитарам бар еді. Сол үйретті. Сонда бара бара күн сайын қоңыстарымызды алдым, отырышта жиылып ауыл толған еді. Балаларға иконалар да болсын, балалар да болсын. Отырып сол үйретті. Онан 8-ші класты тауысып, мен отқа училище түскен заманда Қанғылда ансамбль бар еді, Алтынай деп. Сонда шақырдылар мені. Ағам ойнайтын еді сонда гитара, бас гитарада. Мені сонда шақырды. Ноғай ерлер жоқ еді. Ерлердің ішінде ноғай ерлер жоқ еді. Мен сол өзім білгенімді міне бір-екі ерді келіп асаудан язып алдым. Яздың Алпақ күнінде Суяғарға бардың сен асаудың ері мен біліп. Тағы неге сен? Вообще орысша айтамын легендарная песня. Онан не есімге түседі бір десе сол шиырды ерлі айтар едім. Инансаң міне қопарсып айтпаймын. Ну, он аудан 15-ке шейін ерлата танидылар. 15 керей шейін. Дұрыс па? Тілеп адамдар қасымға келіп, сенің қасына келеді. Ерлаш, ну ойша ерлаш тағы бір керек. Адамдар білмеймін, қанында ма, сол сағынадылар ма, кім біледі. Ну, ерлайсың аже уже өзіңді безгесің, түсінесіз ба? Ну, онан армия кеттік, армиядан келдім, уже дискотекалар, нелер жоқ еді. Там уже взрослая жизнь, как говорится. Өзім кеттім неге? Якутскқа. Гитарамын айырылмаймын, кішкей заманын бердім. Бір-екі нелерім бар еді мен. Ну, мен алдын ойлантарым еді, там что-то такое, знаешь, оқымаға керек озатларға, язбаға там. Так, наброски у меня были, орысша айтайын. Аша-аша. Наброски были. Міне ару не естісем, міне саз. И өзімде ойланамын, зат язарым мынаға. Мен сөйтіп ақыртын басладым. Онан бір кере біздің құлығымызға артисты на этот приехали на выступать. Поздравляли сотрудников там. И шлерінде бір яз ерлайды якут. Иннокентий Васильев, легендейнес, псевдоним у него. Этот. Сол легендей ерларым ноғай шықсам жүрегімге бекітілді. Мына біздің ноғайлардың ерінің ең соңғы ері.
Науын шақырдым өзіме. Кабинетке шақырып, нау аңламайды, отыр, зат керек. Медім, депті, кеша, медім, твои же песни истории пахнут. А ты, говорю, пишешь про природу и про еще что-то. И вот этот первый контакт, когда я вот с ним поговорил, сонда яз басалым. Онан омаға өзі келді. Язғаның бар ма? Медім бар. Юр дейді студияға барақ. Медім қойтып, машинына отыртып алып кетті. И вот студияда со ерді яздың басында. Вот это язаш, мое жмге это интересно. Там директор студии Петр Семенович, тоже замечательный композитор. Он не лернде добар мем, прекьером. Понимаешь? Они сохранили музыку. Почему? Потому что у них нет лезинки вот этого. Лезинка поглотила все. Хорошей музыки нету. Откуда ностальгия? Эскер ларга. Там не клен, что умеет. Хорошие ларвар. Откуда ностальгия? Потому что хорошей музыки нету. А лезгинка язным, брек все с хостом. Шахтан, я все понимаю. И главное, а снять себя. Ең бірінші еріңіз, со біздің ойлар болды ма? Оны қайсы заманда яздыңызды? Қайсы елді? 13-ші, 14 яздым. 2013-14 год. 14-ші елді язғасыз ба? Да. А мені орташа бір ердің сөзін язбаға қай қадыр заман алады сізде? Иногда бұрын кетеді. Мені жиенім туғанда, ен аяста, мен әкенде, маға тасылады ерін. Нау теректің астында ятады, и терекмен сөйлейді. Асмысли жизни, деп айтайым. Мен соны есткенде, как раз нем болған, бір күн ішінде яздым ерді. Қыз жиенім кетіп, о бар мені сөйлейді. Онда. Осы анда құлығымда нетпе өзіңді салмаға ярмайтан еді соцсети. Өзімді ясыратан едім. Соншын бодыраға әліктеп яздым. Вроде все правильно. Екім жатым. Аша. Руымды бодырақ. Тұқымды бодырақ. Мені айтсаңыз екен, енді ер қайтып туады. Мен білемен, мен өзім ятлау язатан адам. Адемде шайырды көңілі бар заманда. Көңілген заманда олын ұслап қамар керек, язба керек. А мені сізде қайтып болады ол? Ару сазы істем. Мені язатан адем, музыкада, кеша. Медім сен, оршайда, медім, кеша, ты же не знаешь, ни нот, ничего. От природы, просто он с далекого севера, Верхоянск, самый этот, полюс холода. Медім сен бұршиды білмейсінде, ты закончил университет, но у него специальность другая. Но вот это, Казбек, когда мурашки по спине, говорит, идут, значит, говорит, все правильно. И вот если со ерларым, не со нетесін, есім, өзім ойланы там, өзім заты езарым наға. И вот мысли приходят. А деп, ноғайдынақтан заты езба болық. Ноғайдан рулары көп. Тарихы. Сөйтіпе. Едіге десің бұды. Батырлығы епас. Ашы. Батырды о, беклер бек о. Бізім неміз. Онан ноғай батыр ерім бар. Там в оригинале эта песня называется «Талисман». Он пишет, как потерялся в тайге. Боран. И он тогда ілініп тұрады. Ну, ойша қайтып айтылса. Мойын тымар. А тымар ашы. Тымар. Соны сылап, жол ізлейді өзіне. Өзіме. А мен, думаю, мен басқа айтып язарым. И все. Такого больше. А мені бүгінгінде неше еріңіз барды? Бір ерма бар бар. Ерма. Ете оны сонда язғаман. О, айтты ма, үйдесін дейді, бір сезет песін. Яста дейді, нетпе. Медім бақа қару. Болмайды. Бұлды емете. Открывайсы, о канал, че ода сезейші. А мені бүгінгінде сіз өзіңіздің ерларыңызды қайырды баспалайсызды? Одноклассники. Социалық сетлердің кеңілігінде шығарасыз. И все. Деп адамдарға там танысыларыма не.
А сіздің жаратушылық концертіңіз озған ма, болған ма? Жоқ. Болман әлде. Концертке біраз язба керек. Ну, концерт я, наверное, желанием даю, честно говоря. А вот так вот, ятлауларым да бар, орысса да бар. Ну, бір мұрадым бар, творческий вечер, скажем так. Сыйлы телеқараушылар, міне сөйлеп мен сізді шақырамын. Бізім белсенді өнершіміз Қазбек Бадраковтың Едіге дегендерін тыңлама. Қаралдан шыққан толқындай болып, алдыңға түскенде япырып соғып, ақсақ темірдің досы болып, Тоқтамыс ханды қудың Едіге. Шашылған қыпшақты жиып қолыңға, Ноғайдың байрағын көтеріп, Йоғарға хан болмасаң да, Алтын ордадың иесі болып тұрдың Едіге. Өзіңге керекті хан етіп салып, Оңғысы қыраллар бізге ялынып, Күн батардың янын алып, Ноғайды білдірдің дүнияға Едіге. Ордады душманларың білмей қоймады Әрбір мұрза Хан болып олтырды сүйтіп боляғын Сезбедің ме Едіге Тарихтен аттыңды сүртпеге қалып Ноғайың басқа қыралға язылып Хан тоғып алынған ерлерді қалдырып Яньяка шашылды ордын Едіге. Беклербек, Едіге. Ятқан еріңді Білсен Беклербек сонда келіп, Тізге шонкерем тағада бізді жүйдеп, Тілерем сен керек заманға келдің Едіге. Сен керек заманға келдің Едіге. Сен бек керексің Едіге. Қазбек, көтірі әлбетті бегару ер, машала Едігеден ер, тек Едіге туыл бәрді ерларыңызды сізің күрек сағынуыман, икон шақыруыман, икон ауаслық бән бәрді ноғайлар, яс яуқада болсын, яс иконерде болсын, сүйіп тыңлайдылар. Мен сізге икон разылық білдіремен. Міне со Едіге ер ақында біраз ашықлап айтсаңыз екен. Ну, Едігеден ақтан мен көп оқығамын, тапқанымды, тапқанымды. Во-первых, это наш главный государственный деятель, если это айтсам. Мына ана қызларын үлестіріп, аняқа байға беріп, аняқа байға беріп, аняқа байға беріп. Это орысша айтам, последняя попытка, наверное, собрать. Қыпшақ, мына бізім нелер шашылған нелер руымыздар жинамаға. Мына өзім неге барғаным? Бір елларда город Касимов, онда Сүйінбекенің мезары бар. Сонда бардым, онда мешіт бар. 14-15 өмірдің. Сонда көтерілім, мен айтқан, сейчас там музей.
обошел, там экскурсовод все подробно рассказала. И мне бр не де мавзолей там Кул Шариф вообще ата. Ашер. Сонда. Кул Шариф. Бр не бар. Мезарту. Ну, гробница. Вот останет леген. Сонда ат йок. Легенду слышал? Да такен. Ашер. Сонда Эккере байга бергенде на он. На байын на два раза пыталась отравить. На Усоншин ее похоронил в безымянной могиле. Ну, это очень, я, мне кажется, самое достоверное. Баронгу очень товар. Древний город и музей дару. Анадын темасына, туған ердің темасына, біз білеміз, міне, сіз қанғыла ұлы ақында езғасыз. Сізде тағыда қайда етулар бар бұл тема бойынша? Ну, қанғылым Асалының ерін ескенім бірді. Асалының домырама ерлайдан. Соны ескенде, ойланамын, ну, мен ауылды үскемін. Мен де бір язып қарайым тады. И деп, нан ерларын қарадымды. Аша. О, ердің аты қар. Қар. Міне қар деп ерлайды. И вот, мен қанғылым деп. Со ерді сөйтіп яздым. Онда көп язбан. Бір, наверное, бір ема бор. Алқауынан да бар. Ну, асау қарт кешуді язған. Онадан ару язалықты мұн, я знаю точно. А деп, алқауынан, онда язба нетпен мен, студия не успел. Онан тамғадын, тамғады ерім бар. Қамшы деп яздым, ана елда. Қарайдар ем күзілгүл ақам ерлайтан еді. Он наизусть знал всю поэму. Магнитофон барыды, да? Аяқ 203 ма, 205 пысыл. Сонай язған еді. Он мне қартайғанда ерланы, уже давазы он дейді ваше, Маратта бар о, бебімде. А деп, ома бегер айтан еді, бала залына берді. Но, үйтіп язалықты ман. Думаю, ерлетіп язып қарайым. Примерно, подогнать под современную, скажем так. Қарайдар деп ерім бар аше. Якутстан қайтқанда 4-5 класс это қанғылы. Екел оқыдым. Оннан хорда, кстати, үшеуміз хорда ерлайтын, потом ансамбль ойнайтын үшеуміз. Ағам двойродный, тағы Ажбекиров Амир деп, и мен. Мында ауылға келгенде, 8-ға шейін, 8-ші класқа шейін оқыдым. Мында уже бар еді. Барып тұғын айтаным. Балар жібермейді де, ана клубта пожарный выход. Сонан кіріп, сені отырып тұғын айтаным. И сөйте-сөйте орын ерлан. Ну, тогда мода была. Дом восходящего солнца, вот эти времена, знаешь, Калифорния в моде была. Бессмертная песня, бессмертная. Бүгінгі күнде ер сізінге ашауыңызда қайда орын тұтады? Хобби. Больше потом. Мен службам біраз қиын еді, айтам. Заман осынау сонда кетеді. Бір кере Владимирға институт, я был на курсах повышения квалификации. И сонда барғанда қараймын, на стенде висит наши ветераны. И один из руководителей, оказывается, поэт. Подполковник или полковник, уже не помню. Оля, ну, мен бір жиып қарайын тұсу, я сгонарым. Сонда, оказывается, можно совмещать. И ақырын-ақырын сөйтіп, проекті басылма керек. Енді міне сіздің үкіметлік службада қол өткеніңіз ақында сұрама сүйемін. Қайсы елден қайсы елға дейін сіз қол өттіңіз, неше елді Саха Якутия Республикасында істедіңізді? 89-шы елда кеттім. Қолықтаптым анда. Ну, вот этот новойша айталықтымы постперестроечный развал. Басқарту еллары. Ашен солар сонда етті. И пошли проблемы. Сокращение и так далее. А мен қоңысым, не де шлейтан еді. МВД. Сол айтады, келтамаға. Бір екі ел келтамаға, келтамаға. Қоңысы болып яшаймыз, арутаны еді. Қазбек, мне нужна достойная замена. Я ухожу на пенсию.
Я должен кому-то говорить, эстафету передать. Это у нас, это советская милиция, понимаешь? Понятия другие совершенно. Сон, а когда калдым уже, больше 60 метров, давай, Володь. Я закотрил там на запрос сюда, в КЧР, в Минводы. И меня взяли. Он отстал. 3 года. Який орын бар еді, отряд специального назначения. Белый медведь, потом назывался уже. Это на случай охраны там и так далее, сотрудников, захваты. 3 года там. Но чувствую, надо уходить. Потому что больше здесь песня, спортзал и все. Потом уже в институт Хацкиным, ростовский. Там надо было специальность выбирать, я на оперативную работу. И 20 лет оперативной работы. Потом он академию отступил. Уже, как ясно, толганда, уже был предельный возраст, но думаю, поеду. Владимир, со Владимир, да, танысканда, там пришла программа, воссоздали отделы собственной безопасности, а программы нету на обучение, а уже машина закрутилась, а у меня уже опыт был 90-х годов. Тогда было оперативно-розыскное бюро, у меня было отделение собственной безопасности. И на Айтак Казбек, сен не таляк тусма? Опытом поделиться, мы даже не знаем. Солопам берешь. Медом, давайте. И в принципе, на Айтак, давай в аспирантуру к нам. Медом, ребята, лишние. Там, говорю, звоните Тледлер. На международной конференции там по проблемам. Даже меня они звали в академии пару раз. Ну, барман, честно говоря. Думал, уже пенсия келик. Или я смотрю Туланда. Ну, списали по здоровью. Өзіңіз, мне сіз тамырыңыз бен Алақай ауылынан, Еркін Қалқы ауылына, Қобаннан. Яшайсыз бүгінде Күміс Удың бойындағы Қанғыл ауылында. Мне туып өскен Еркін Қалқы ауылы ақында айтсаңыз екен енді. Ауылдастарыңыз ақында. Сол йылдардағы татымлық, айқасулар ақында. Ну, тұрған йылларым онда. Школға сонда барын. Кез заманда. Үшінші класты уже Якутсты оқи тәнім. 4-5 қаңылда. 8-ші класқа шейім мында, Алақауында мы. Оны кеттім училище. Ну, то, в общем, на чемоданах. Ну, деп, ашы танымын. Я дыретлін, езімі дыретлін. Көтір северді, ну, как всегда. В основном Оренгой. У нас сөйлі қайты басланлар. Деп, расамыз. Скандалинер. Одноклассники. А вам сонда тұрады. Бебем. Міне, айеліңіз ақында ашқылап сорама сүйеме. Міне, анаңыз сізің өнерші. Міне, қайдай айелді өскөрсіз сіз? Неше бала болып өстіңізді? Бебе мен екеуміз. Ағам неге Владивосток или Находка Советке кеткен. Он этот работал в морфлоте, он нам кайтып келді. Ну, адеткен зат айтақсын, он о заман адемлер басқайды. Бір отырышта отырсан. Татымлық, ел олық. Да, отырышта отырсан, тұрмай болмайды, қасыңдан бір өзі атырса. Сөйлі қаряқта тұлар, сонды заманлар. Оқытушылар аруады. Только добрым словом вспоминаю Анна Ивановна, классный руководитель, Надежда Михайловна, неден белыми четкими, ну, бізге ауылға байырған, английский ару тартатанымен. Ну, дальше не пошло. Андрей Махмудович, военрук. Ну, в общем, есть кого вспомнить. Которысында, сөйлі айталық ұмысыр, өзімді біраз. На нерве. А туған Еркін Қалқы ауылы ақында не затек болуасы? Алақай ауылы ақында? Алақай ауылы, мен біліп, бізім тұқым онда келген, деті бір 200-300 ел кеткенің арасы. Болдырақлар Қырымнан. Шежірлемен қарасын, біз бөлінгеміз Қанғылдан. Қосок.
откололся и ушел на Крым. Бодрак был ватылган. Натаннар бодрак. Это бір, он у меня окуп, охан дайтаман. А тебе ничего не выдумываю. Это первые письменные источники. Это 9 век. Оттуда, значит, уже по приглашению Мадакованга Елен Брыса Кабардино-Балкарии, он да подраховно уже кабардинцы считаются. Мен өзім бір асқаным академияда неге барғаным оқыма. Кабардинец Артур деп. Салам алейкум. Ну, кабардинцы сөйлейді мен. Мен түсінмеймін мен. Ты же Бадраков, кабардинец. Метам, а что? Да у них своих много, эти нальчики. Метам, они нагаются. Чистокровный кабардинец. Метам, он че, че, конь, что ли? Ну, просто на шутку, номер добрый, который там. Сложился он, да. Ну, неден соны білемен, со қарт кешуін несін қайтып, кім озған, оннан кім язған, со затларды оқығамын. Онан, ана, бір не айтайым, ана елді язылықта, бебем зуан тетеді, алеки саға бодырақлар келетір дейді Дагестаннан. Өзінің қаражашларыңыз дейділер. Где-то 8 сад пор кеште. Метим келсіндер шы. А Кедир Ниязов историк барды. Даниял. Сол алып келді. Екеуді бодырақлардан, біреу Қасбек ата, полковник в отставке, МВД Қасбеков тұқымы. Онда, оказывается, когда-то приглашали в Якутск на службу по направлению. Қойдым дейді. Бевесі де Рашидта. Сор келділер, салам алейкум, салам. Отырыңыз. Ашыдым. Он кал не это был, шал был. Там анда я зашма, дейді. А я вот сколько в Якутске жил, Якутске ортан же улыслары, Канглы и Асы. Якутск там расположен. Олар там гады нарға рассказывают. Біз говорю, надо. Инанмайлар шы в основном. Мне недавно басалдар. Медам тамға анарға общий там я рисовал постоянно. И сонаға зациклился, түсінесіме. И на этом языке нау. Точно, мне там точно. Но это да. Мне когда сол дейді. Бір үш шатки, дұр шатки, сөйлеп отырдық, инансаң. Машалла. Даниял кетті. Оларда книгасы болын, арабша родословная, 250 жыл. Оны ойтқан бір историк. Бір кесе қалған бір лист. Ну, таба алмадық. Ол ана уже ауылларда жоқ, мезарлар қалған. Сол мезарларда өзім тамғаларын зілеп, қашке түсіріп берді маға. Даже бізім тамғаты, или бізім тұқым тамғасын тауып берді. Это знаешь, когда? 1800, ну, с арабского перевели, 56-й год где-то. Ну, как раз вот этот исход туда, в сторону Дагестана. Ауыл уже жоқ. И өзінің білгенін айтты, мен білгенін айтып. Бір неді таптық. Она сызуды. Мынау, возможно, как сызыка. Но мында соранды деме уже. Сонышын на этом я останусь. Деп, сөйле қатынаймыз. Ну, Москва барып келеді, кіреді постоянно. Келеді анма. Мына Қырым Республикасында да Ярмаралға мен көп барғаман. Онда да мына Ақмешітке етпей, Симферополь қаласына етпей, Бодырақ деген суднаты бар. Су. Ауылда бар. Екі ауыл болмау керек. Аше. Мене сізден әнте сұрамас өтанын, бұң үнде мене қанғыл ақында айтсаңыз әкен, қанғылатын яшау ақында, тарих ақында незат білесті? Ну, мен біліп, оны ескаты 40 ауыл. Ауылда, тұғыры үнде, это карта есть вообще, ну, ғаша, білмем қайты байтылатан. Карта есть, там вот эти. Мен бұл көлгенім бір қағыт, когда телеграф проводили, Пятигорска на Ставрополь. Там написано по брошенным Ногайским аулам. Кабель тянуть. Самый оптимальный вариант. Сонда со ауларын жиған ішінде, қаңылдың ішінде. Мен кезде тұрамын. Кез. Найман. Қырым Герей.
Янахбат, Эргаул, Папияул. Инсо тугрунда видат аулардан, мне картлар, изум мне кшки во сондойскими мне школашим. Картлар артун ну холгун десин таусап малдын еде орнастырып. Келе отрадылар и сөйлейдер. Оза касында отрасын тыгынап. Мне Турктен кайтканымыз біз. Анау-нау. Мне Максутовлар қаржашыларын таптылар Турктен. Мен біліп. Онан не дейлер? Несмотря вот на эту как бы о юрегімді мен бар, мне сөйлеу үшейм. Түркілер дейді, тереклердің күлеткісін сататан елдер дейді. Сөйлесі ме? А неден нетсе ясырынма күннен. Сонда ақша тілейді, ашалатан елдер дейді, құрық күлеткеден. Сонда безіп, мен сонда затлардан безіп, қайтқандар ясырлар. Қайтып, сөйерге кочевали в этом районе, а потом, когда вышло постановление осесть, и вот они сөйерді, ну, мен түсінемен зашын өткендерін, екі судын арасында. Ана судты шеді мал, на судты шеді. Екі яқтан. Ашы. Такой, анда еғарға уже су ел бұр еді. А олар, ну, уже басқа атпан, немен уже қалғандар. Айылды, ян қосағыңыз ван, айыл түзіп, неше ел яшайсызды, неше балады тәрбиелайсызды. Ем айылыңызды де бар ма, міне сізің еліңізді алып барғандар? Яда өкіметлік службасында сілейтанар, яда ер өнершілікпен яшауда өзін айттыратанар? Амтылысылығы болыңдар? Бір қызым бар. Не, линейнеді құлығы дәтсілі. Майор полиции, тоже на оперативной работе. Больше балар жоқ. Несі жоқ, ерламаған етпе. К сожалению. Мен бір нетермеде, музыкальный ғане там барып қарата болмайды. А неше жиендеріңіз бар? Жиенім біреу қыз. О да нетпейді. Ойнап, ойнамас үйеді. Анда Якутста ару ансамбльда танцевальный. Который вот серьезный такой. Самбль, она там уже танцевала. Мында келдік, тегарам бір таптық мен вот та. О да уже... Тарпайды, наружу икон болған, сөйлік қойдым мына елден. Уже нового ничего нету, то я не пойду. Вот. Казбек икон разылық білдіремен, сізге бүгін бізім студия келіп, ашықлап, толысынша міндеп, өзіңіздің яшау елыңыз, ем өнершілігі ақында хабарлағаныңызға сау болыңыз. Разы бол. Балы телеқараушылар, сізің есіңізге енді де біргере салып озайым. Бүгін бізім студияда қонақты Қоңсы Ставрополь крайының Минераловод районының Қанғылы ауылынан бізім сыйлы өнершілеріміздің бірісі, арыстан жүректі егіттілердің бірісі Казбек Бадраков болды. Яқшылықпен қалыңыз. Өмірлер озды, батырлер кетті, Ноғайдың аты мында мұталды. Орда шашылы, ерлерін ойты, кесеклер келінді. Ұлыс шеркеште, ұлыс шешенде, ауыл күміде, бас кесек түрте. Қалды құрымда, қалды құрымда, қарып болып менің ұғайым. Мен! Одрак деген ұруда. Сен керей деп айтыласыз. Ол байыстен тұқым болған. Қатағанлар, қаңғылар біз. Йолға алданы, атты талдыры, қырлысқа басты, мүлетті қырып, қамларды тұғынап, қардашты қорлап, не тапты. Ген, турган табы.
Озрак бекен ыруда. Сен Найман деп айтыласың. Ол Кыпшақтың тұрқын болған. Кабезеклер оңдыратлар біз ноғайлар. Көзімді емсам, арғамақ тұрыр. Янында арған батыр ол тұрыр. Алысқа қарап, қылышын қайрап, мен таныдым сені, ноғайым. Орал қалды артында.
жердің қалды артында. Асқар тауға тірелдің күмі қалды артында. Қоған қалды артында. Қырым қалды артында. Күн батарда өлтілді. Шолпан елтірап шықты. Балықлардан айылдың ортасында тұрып құрған оңадың ең басында тастан адам етегінде орын ең язылардан аттан түсі Ноғайын, язуларды оқымады. Етті шилей шайнап ет, қайда баты алғасады. Қыпшақлардың есеті оқымаға ерінді. Өзіңге таппай орын. Дүниядан ұшып ерсің.